мен бірінші жазғанда 4 жыл бірінші. Аты жөнім жазып жіберді, жаздым. Ич болды ғой. Содан кейін мен алдым да, өзгерттім, мына кісі жазып жіберді, сенікі былай болу керек, ұлы деп. Мен соны барып жаздым милицияға. Ана бірінші қыздан барып басына дейін кірдім. Жоқ, олай жазуға болмайды. Әкенің атын былай жазды. Мен айттым, мен олай жазғым келмейді. Содан кейін барып, мен әлгі заңды көтеріп бір жерде бар екен. Былай жазуға болады. Соны жазып, тіркемесе де тіркеттіріп, маған жазып берді. Міне, көріңіз ба? Соны сіз Алла жолында соқсыңыз, амал қылдыңыз, міне өзіңіз. Ана ата-бабам әруақ ырза болды. Сол амалыңыздың арқасында сіз көп нәрсені есік ашылды да. Көріңіз ба? Құдай енді ол сіз бірге бір ойлаймыз ба, Құдай Алла жолын соғыс деген бірдеме қопарып тастау, ананың бәрін кәпірлерді қырып тастау деген, оның бәрі ақымақтық та. Міне, сіз өзіңіздің ана Құдайдың берген, мен арқылы жіберген хабарды сіз тыңдадыңыз, сіз Құдайға мойынсындыңыз. Міне, соның өзі жетіп алды. Ең сонан кейін сіз қаншама нәрсені тағдырды алып тастады. Мен сіздің айтайын деген ойым, енді мен оларға қарсы тұра алдым, бірақ таңдар бар ғой. Кішкентай пол жуатынан бастап, бірінші бастыққа дейін олай жазуға болмайды дейді. Енді содан кейін аналардың айтқанымен жазылып жатыр деп айтайын деген ойым ғой. Сол ол перлік жүйе деген осы ғой. Осыны қалай етті, оны оп-оңай алды да, оны мысалы оларға ешкім үйреткен жоқ. Оған мысалы елбасы мысалы Назарбаев өзі Назарбаев болып отырып, сендер анандай қылып жазыңдар деп айтпайды да. Көбісі қазір отында елді билікте отырғандардың бәрі оқып ек қой бәрі. Олар ешқандай ондай заң шығарған жоқ. Бірақ осыны анау Қазыбек Иса, Абзал Құспан деп өздері алды да, анау келді да, ол неден алды? Ол мына Қытайдан келген, мына шетелден қазақтардан алды. Олар ойлады, бізде Қытайға шетелдегі қазақтан келген қазақтар осы қазақтың үлгісі деді. Бұлар мен, бірақ олар ойлаған жоқ, бұлар қара нәсілге жалғанып кетті. Олар алды да, соны алды, өздері алды да еліктеді де, әкеміздің қоса атап жазып алды да, олар керемет деді. Бірақ олар керемет, оларды не? Біздің қазақтың дәстүрі, мына не сақталған. Олар бізден артық, тазалық жағынан. Бірақ тек жағынан олар артық емес. Өйткені бұлақ, тектің бұлағы қазақтың жерінде тұр әуелі. Міне, біз мирас көреміз. Біз қанша азғындай, біз не ғой, біз бірақ ана бұлақтан су ішіп отырмыз да. Бастауынан ұстап отыр. Олар ана жерден болған ол Қытаймен араласты, Пакистанмен араласты, олар бәрі ана жақтан айналып келді нәсілдері. Нәсілдік тұрғыдан біз күштіміз. Біздің жерімізде қыздарымыз да немізде нәсілдікті сақтағандар ол тұр біздің жерімізде. Сондықтан ол енді бастапқы олар неге, сондықтан Құдай неге біз тектілікті сақтау үшін мінекі соны жоғалтпау үшін мына оқпен епті сынақ қып орыстар арқылы кіргізді. Яғни Құдай кіргізді. Енді Құдай кіргізді дегенде оны ұмай, мына оп еп аталғанның өзінде біз Құран оқып жүрдік әке шешелерімізге. Міне кескір ұлы десе мен болды, мен ұлықтап отырмын да, мен дәріптеп отырмын. Байтас оп десем де мен қалай, мен орыста ондай деген жоқ, мен енді соны мен тек екенін мен ашықтап отырмын да. Алла тағала осылай бізді жасатып қойды. Міне алтыда енді осымен таңба енді анау кирилица таңба дегенді, оның кир таңбасы ол біздің қазақтың кир бабамыздан басталатын таңба ғой. Соны анау болғарлармен алдырып алып келді, орыстар арқылы кіргізді де, көрдің ба Құдайдың хикметі қандай тұр жоқтан. Сөйтті де оның ішіне Ыбырай атамыз алтыда ана тоғыз таңба деген келді. Сонда өзіңіз көрініп тұр да қазақтық екені, тоғыз артық қазақтық екені. Аңқығы деп ешкім айта алмайды, қазақтан айтылады. Соны айтып та біз оны тегімізді сақтап қалдық. Аналар қалды да, мына Қытайдың қарасаң әлсіз. Мысалы Қытайдың көп қазақтарын мен тексеріп көрдім, несі әлсіз. Түсінік ұғымдылығы. Өйткені олар ана латынменен жазған, латынменен таңбада тұр. Ана білім жағынан неғылған кезде біз артықпыз. Мына орыс арқылы бүкіл Еуропаның артын алды. Енді осының бәрі жүйе қалыптасып қалды ғой. Осының бәрі таңбаланып келіп қалды. Енді осыны қалай да бұзу керек, қазақты мәңгіттену керектің әбілісінің саясатын соны елбасымыздан бастап өзі атқарып отыр. Алдында елбасымыз келіскен жоқ қой, 20-шы жыл, 25-шы жыл деді да, енді аяқ астынан келісіп кеткені оған кірді, не қылды, бітті қазір. Шаршады, оған кірісе алмайды. Шаршады әбден, дүниенің соңында жүріп. Оны да аяу керек та, оны істетіп отырған кім? Оны істетіп отырған анау ақын жазушыларымыз, солардың өзі келісім беріп отыр да. Солар айтпай ма, болмайды біз, келіспейміз деп. Керісінше соның бәрін ана балдар, ана көрдің ба, жас балдар аңнан қалай етті, жас балдарды таңбалатып отыр. Ғылым жастан емес, ғылым қаяқтан, ғылымның бірлігі ана үлкенде болады.
60 пайғамбарлық жасқатын мында ғылым сізде пайда болды. А біз қазір ана отырған семіздік қана қара нәсіл кіріп алған, мағатып біз латындар мен осылардың бәрі біз енді қарасаң осы ата жолын дамытуға яғни кедергі болады. Міне ірісіне отқан. Енді егер де ол анау мен ана мойындап қоймаса латын таңбасы мен деп құдайсыз да біз дінді өзгертеміз демесе Алла Тағала оған иман берер еді. Ал иман жоғалып болады. Бір уақытта мен деді құдайсыз да кетті боламын, мана оқты алып тастаймын деді да, онда ана иманға жолын жауып. Міне иман жоғалып болады да. Бұл иман жоғалтқаннан кейін ата жолына қызмет сен тегіне ана тек тажап тұрады Ибліс арқылы. Енді қазір көрдіңіз ба? Енді керісінше сізде тек не бар? Сіз қана керісінше жүріп қазақшаны айтқанмен жаздырдыңыз, сіз текке жалғандыңыз. Міне Алла тұрған аруақ ризашылығында неңіз. Сіз әкеңізді ұлы, ана оп деп қайтадан жаздырып алдыңыз. Құдай риза болды, сізді енді қандай болса әке жетелеп алып келеді да. Міне бір амалдың өзі сіз жәннаттық амал жасадыңыз мінекей. Сондықтан біз неге қазіргі жағдайда дұрыс басқа не болады ғой бәрі анау айтқанмен жүру, бірақ ол емес, біз немен жүруіміз керек? Біз құдайдың есімен жүруіміз керек. Қайсы дұрыс, қайсы? Кезінде әулиелер айтқан шығар, бірақ сол кезде дұрыс та. Міне қате қайдан қазір? Қазір Құрандағы біз деген бар, мына пір болып кетті бәрі. Мына мен деп пір, анау иманды бәрі деп пір. Құранда тұр ғой, біз сендерге несібе береміз, біз сендерді қараңғылықтан жарыққа шығарамыз, біз сендерді осындай жараттық дейді. Мына біздің мына бала өмір келін бәрін соны біз деп тұр да, біз деп соны оны кім құдай айтып тұр ғой, құдай айтып тұр ғой, құдайдың несімен біз деп тұр ғой, біз сендерді деп. Енді бірақ сол кездері мысалы имам ағзамның кезінде де ондай кезінде ол аяттар күшінде болған жоқ. Біз өйткені біз қалай деген кезде оның несі жоқ еді, түсінігі жоқ. Енді оның түсінігі несі қайда тұр? Ол алтыда алтыншы сүре 111-ші аятта тұр. Мен сендерге өліктерді түсіремін, алдарыңа бар періштелерді түсіремін, өліктерді сөйлестіремін, алдарыңа бар нәрсені жинаймын, сонда да олар нанушы емес деген. Міне ол деген өліктер деген біз ғой. Сол өліктер сөйлесетін уақытта ана біз деген аят ашылады. Сондықтан өзі ол жерде мысалы рабы деген ұғымдар болмады. Олар Алла Тағала деген ұғыммен келді. Сен сол күшілі кездегі ұғым түсінікті алды, трансформация әкелді, кәдімгі мына масқап деді, кәдімгі тағы елді ана төменгі ақылдар қазға байлап қойды. Ана рабы деген не, Алла Тағала деген не, ол Алла деген не, біз деген неген дегенді мысалы отырған ана философтар философия мектебін әуелі құртты. Міне әуелі философия мектебі деген ақшаға сатылды. Философ болғың келе ме? 10 000 доллар бер, болды сен философ жазып береді. Оның қазір екінің бірі психолог көрінген ба? Болды, ана оқысаң болды сен психологтың деген сияқты. Бүкіл әлемнің несіне байланды да қазақтың философия Абай жоғалды. Абайды қазір Абай танушылар бар, бірақ Абайдың философиясын түсінетін бірде бір. Оның үстінде 78 түрлі мінез шығарып берсеңіз философ болсаң ал. Жоқ, ешкім шығара алмайды. Енді психологтар бар, шәкәрім түсінбейді. Бүкіл психология шәкәрімде тұр. Жан деген не, ұрат деген не, кәдімгі шайнап тұрып берген. Маған айтады да сіз сөйтіп саман жазып жатырсыз ғой деп біреу енді жақсы ғой енді бірақ айтамын да айналайын оның бәрі ана екі шал жазып кеткен деп. Мен әшейін тек оларды қайдыла беремін да. Екі шал баяғы жазып кеткен. Олар сол кезде заманды білмесе де бізден әлдеқайда озып кеткен. Міне қазір осындай қоғам міне. Енді осы қоғамды қалай түзеу керек, оны кім түзеу керек? Міне қайта қайта айтып бұл жерде қазір мен осының бәрін жазып санмен бергенмен оны түсінбейді. Сіздің өзіңіз әлі соның 10-дан 1-ін енді түсіне, кейін түсінесіз. Ана мына оқығанды қалай мен білмегенмін деп ол кіреді. Мына осы қамшыға шағанның өзінде сізді ең болмағанда ана түсініктер кіреді. Жүрегіңіз тазарады қазір. Өйткені сіз әйеліңіз әлі дәретпен жүрмейді, балдарыңыз не, сіздің жағдайыңыз шынында қиын. Сізді қозғауға болмайтын еді, бірақ сонда да болса мен енді ай көрсін бір еркекті өзін шыңдап көрсін деген менде бір ой болды. Көрейін деп маған қатынасып жүрген үлкені сізсіз де бір дұрыс пікір айтып жүрген. Сосын мен әдейі неғып отырмын. Бір жағынан өзіңізді кейін түсінесіз оның бір онда өзің алланың хикметі. Бұл құдайдың артындағы аруақтар тегін неғып тұрған жоқ қой, қолдайды әйтеуір неғылады. Оны құдай орындап береді, әйеліңізді де қалай киіндіріп береді, балдарды да көндіріп береді. Тек сіз бір ақ нәрсе енді кәдімгі намазды кештірмеу керек, соны өзіміз сұрауымыз керек тікелей. Алла Тағала мен иман бердім, әйеліме иман бердім, балама иман бердім, мен мына ісіме Алла Тағала жәрдем бердім.
менен кейін кетпей, мен алға жүрейін деп өзіңіз сұрауыңыз керек та. Оны мен айтпаймын ғой, сіз өзіңіз сұрауыңыз керек. Оңаш отырып, жалынуыңыз керек. Маған енді көмек бер, мен осындай шынмен, осындай заманда өмір сүрем, маған енді осы ата дәстүрім бүгінгі, мен адам болып, шал болып, өлімге маған Алла Тағала соған маған жәрдем берді. Ақ өліммен өлейін деп. Өзіңіз сұраңыз. Не асыл өпкенде сол, не жасын келді. Енді қарқ деген ол Құран болатын жаста. Мен саған енді сол сына. Енді сен де келгенде мен сұраймын, мақсатың не деймін да? Көзіңе еріктер. Қарасаң еріктерде қазір мақсат жоқ. Мақсат не? Өзің тазарсаң болды, ана болсаң, сөйтейін деп едім дейді. Оның бәрі әшейін нәрсе, бір әйелік нәрсе. Мақсат жоғары болып та. Мен де неге сөйтіп сынмаймын? Мен неге осыны қамшыстап, мен де бір адамды осы мен неге тазартпаймын? Сондай болу керек, үлкен мақсат болу керек та. Осы аталарым берген несін, мейлі қалайда мен соны, неге соған мен сапқа тұрмаймын деп. Мен сондай бір мақсат қою керек та, міне ұғым деген сол. Ана оқыдан мен түсіндім дегендерге мен сұраймын да мақсатың не деп. Мақсатын сұрасаң, оны белгілі жоқ. Түсінбеген әлі оқымаған. Адамда ана шынмен біз Абай Шәкәрім түсінетін болса, белгілі бір мақсат болады да. Міне, Алла жолында соғысам деген өзіңнен өзіңде бір не пайда болады. Мен Абай Шәкәрімді оқып түсіндім. Алла Тағала маған кеңшілігім, кедейшілігім болсын дедім да. Жұрт байлық сұрайтын болса, мен кедейлік сұрадым. Өйткені, байлықпенен сен ақыретті меңгере алмайсың. Кедейлікпен меңгеру керек. Ол қанағат жетеді. Кедейлік деген өйткені мен қолымда өнерім бар, ана байлыққа ібісімен бірден жетектеп кетеді да. Өйткені маған кездеседі, кез келген қазір осында ақша табамын дейтін болсам, оп оңай ақша табамын да. Міне бір жерге бір ана автосерге барамын, көп болса маған 5-6 күн ана жеттерін бәрін ана ақтарым электрол орнасын. Жұрттың болатын астынан бәрі іздеп келетін болады. Ол мына жер мына кісі бар екен, жөндейді екен. Өйткені мені атам әруақ қолдап тұр да, жұрт білмейтін нәрсені мен ойланбай ақ істей беремін. Ал әруақ ол солай қалыптасқан электрик бола саламын. Кез келген мекемеге жаған сөнбей табылмай тұрған несі жарының ішіндегі мен тауып беремін. Бұрын сөйтетін тұғым да. Ал провоттың ішінде үзіліп қалған жарының ішінде. Оны ешкім білмейді, приборментте табылмайды. Мен айтамын осы жерде не болса дейді, сонда көріп келдік қой сол. Әруақ айтып тұр ғой. Сөн шапсаң үзілген жер сөзін шығарады. Сонда бір салып жүр ғой. Бүкіл аурухана ананы не қылып тұр, ана таба алмай тұр, қан егіліп тұр, кабельде қанша уақыт. Мен кішкентай екі провод жағамын да, қанша ақшаны алып кетемін да. Ырзалықпен береді да. Ешқандай шығынсыз мен екі провод жалғаймын да, сонда бір жұрттың, бір он адамның бір ай жүріп табатын табысын бір жерден алып кетеді. Алла Тағала сөйтіп береді да, бірақ соны ібіліс пайдаланады да, сені соны салып қояды. Ана ақша келе береді, сен ақшаның соны тілің салаптап, ақша көбейген сайын, сен енді соны ібілістің есіне кіресің бірыңғай. Ана сонда қанағат керек. Осы маған жетеді. Мен мына болмайды, мен қалған уақытымды мен мынаған арнауым керек. Сондықтан мына тапқан табысың өзін мына соның бір несін үнемі садақаға беріп отыру керек, тазартып отыру керек. Ол өйткені ол сен осыған дейін бұрынғы өміріңде ана кәрі сол мына баланың ауырып жатқан бірінші мал қуатын арамдану міне. Оны не істейсің сен? Сен мал өмір ана ақша тауып сен мені мәшинеменен көлікпенен де емес соны садақа берейін деп не болсаң кейін Алла Тағала саған көлік деп бәсінді де береді да. Оны ұмытылмайсың да. Ана садақаменен не болады? Сол қалайда сол сен садақа берген соң тазарсың аталарың әруағы. Аталарың әруағы көрдің ба? Ол ертең саған нәсіпті алдың үйіп салады. Керегің сен. Міне. Ана Құранда жазылған ғой, көп қайталай береді. Мал Алла жолында мал сатып, міне, сол Құран ғой, мен де айтып жүрген қазір жұртта бір қайыр сияқты тұрған жағы. Сол қайталай береді. Иә, сол мен қазір әдейі көз мұқтаж кейбір ана жесір әйелдер бар, шынымен дым жоқ. Дым жоқ та, бүгін тұрады. Бірақ мен солардың өзін мәжбүр етемін да. Сен жина, не қыл, садақа бер деп. Сосын бір күні өзіне жақсы болған. Иә, өзіне айтады да, 3000 теңге тауып едім, не мен жинадым. Мен түсініп отырмын. Ол ана отырған ана байдың неңді 30000-ді бүйтіп шығара салғаны, аңқы артық 3000 теңгесі. Мен соған қатын Құран шығарып беремін. Мейлі. Ал 20000 мен мен ананың өзі маған жет. Өткені жоқ. Мен өзім барып өткен ана Құдай соны демеу береді. Ана әруақ көтеріледі, көрдің ба? Ана мәжбүр ету керек те. Бір жағынан ойлаймын енді. Кейінде соны бір 10 есе қайтарып бере салсам ба деген ой болады да, өзімді өзім тоқтатып тұрамын. Ана көріп тұр енді қиын жағдай, бірақ ол сол қиын жағдайға неге кезінде сол берген жақсы жағдай пайдаланбағандықтан түсіп отыр да. Енді соны анадан шығу керек қалайда. Ана үнемде тамағыңнан үнемде садақа бер. Міне солай шығасың да. Рынан тиеді ол
Аллаға біздің жұмсаған ақшамыз керегі жоқ. Анам жұмсаған сайын өзіміз тазарамыз. Аллаға деген тәуекелің керек. Міне, мына жоқ деген нәрсе сен жоғалтып жібереді. Мына ақшам жоқ, анау жер жетпейді деген бе, өмір жет. Жоқ, маған керек жоқ, жетеді десең, Алла соны сенің, жоқ, сен әлі мен білмейсің, жететін қандай, молшылықты ала береді. Анаған қарама қарсы жүру керек, отрицание дейді да. Сондықтан солай қалыңыз. Сіз мен мына балдарымды Алла тағала солай қалып, біз ана керуен шығарған кезде ешқашан да біз керуен жетпей қалатынды онда. Жұрт ана керуен табыстабатын болса, бір не алатын, бізді жетпейді. Бір адамды алып кетеміз, тағы бір не болады, әйтеуір не қаламыз, балдарға жолдан 50,000 алпысын дайындап қоймаңдар, мынандай балдар дайындап қой, машина жөндейді, келеміз де соны есептесеміз. Біреуді алып кетеміз, соның орнын өзім түсіреміз, ол төлемейді де кетеді, 5-6 адам осы жатады, қысы жазы, солардың тамағын десе, балдар ақын шаршайтын да оны. Ананың тамағын ештеңе мінгізбейтін, сөйтсіз сол дұрыс екен да. Біз керісінше жұртты анай қалдық, жұрттың бәрі сендер не жұрттың бәрін асырайсыңдар деп өзіңдер. Қайта сөйтсек, біз сол бала кезінен анайған, сонда сана садақа болған екен да. Міне. Алла тағала біз солай деп жасатқан. Біз оны ақылымызбен істеген жоқпыз. Солай бір себеп болды да сөйтіп, бір не бір себеп болды да, балаларымызды сөйтіп ашып қойды. Тазарды, қазір Құдайға шүкір, немере де бар, бәрі де бар, ешқандай бір не жоқ та, тап тыныш. Ағайындардың ішіндегі ең берекетті, мысалы біздің отбасы, менің отбасым. Қанша ағайындар бар, солардың ішіндегі, енді олардың табысы көп шығар десең, бірақ берекетті менің отбасым да, өзіміздің қарап отырсам. Оның бәрі не бар? Осы неден бар? Мен сөзі сұрадым, өзім ешкімді тапқан жоқпын. Ол да дұрыс болды. Кемшілігім, кедейшілігім болсын дедім, менің табысым не болды енді? Осы жұртқа осы әйтеуір қуатымды алмасу, тақуал, менің садақам сол болды да, міне. Ақша таппағаннан кейін, енді мен жұрттан жүрген садақаның өзін мешітке апарып беретін тұғым, жұмсамайтын тұғым. Алла тағала осылай мен тез тазардым. Әйтпесе мен осы дүниені тауып жүріп, ананың бәрін меңгеру мүмкін емес еді да. Міне, ал Құдай мен немен салған шығар, кемшілігім, кедейшілігімнен. Кедейлікпен мен тез жеттім. Бірақ қазір осы қазақ халқының осында ең байы менмін. Бедел бар байлық ішімде жоқ. Сонда садақамен тазарып тұр. Ой, енді ол байлық қандай тұр? Ол байлық не де? Ол мына адамнан шыққан сөз әскер. Шәкәрім атам, мен әскерім бар дегенде, адамнан байлық не қалады, сөз қалады. Енді байлық бәрінде ертең Назарбаевтың байлығы таусылады бәрі. Ертең аналардың бәрі байлығы таусылады. 100 жылдан кейін бәрі мен қалдырған байлығым таусылмайды, мен немере шөбелерім содан қалады. Алла тағала маған сол байлықты берді да мінекей. Жұлдыздарға. Ой, ана сөз ғой, жалғастырдым ғой. Ана бұрынғы аталарым айтқан жақсы сөзін Алла тағала нәсіп қылды да мен соны жалғастырдым. Осы заманға сай түсіндіріп жатырмын. Әйтеуір осы заман білімнің сандық білім қосылды, анау қосылды, әлі қаншама жазылады, кім біледі, жазылып жатыр. Мына отырған анау психологияны қайттан жазып, кітап жазу керек та, сол психологияны қазір өлеңмен жазып жатырмын. Соны жаздыртып жатыр. Оны жазып жатқан мен емес, аруақтар ойын беріп жатыр, ана кім арқылы, Айнұр арқылы, Аққуға беріп жатыр. Мен соны ойын өлеңге айналдырып, өзім білімді қосып жатырмын. Міне қазір психология жазылып жатыр. Ол қанша болады? Мен білмеймін қашан деген. Бірақ сол өлеңменен бүкіл ана психология, ана ғылымы жазылып шығайын деп отыр. Ол деген жалғыз мен бұл қазақ халқының байлығы ғой ертең. Міне ана психология тұр, адам ішкі жан дүниесі. Қай уақытта қандай? Соны өзгермес үшін өлеңмен жазып жатыр. Ана қара сөзбен болса кейін біреу өзгертуі мүмкін ғой. Қараш, өлеңді өзгерте алмайды. Ұйқасы кетіп қалады. Ұйқасы кетіп қалады. Ана сөздерді өзгерте алмайды. Ана ішінде түсінбейтін сөздер көп, кейін өзгертіп жіберуі мүмкін біреуді. Балам өзгертіп жіберуі мүмкін, басқа біреу өзгертіп. Көрмесің, осының бәрі осында Алланың хикмет деген сол ғой, ана барлығын. Исаия атамыз да солай әдейі жазған. Әрине, Абай атамыз өлеңмен жазғанын болсын бәрі солай жазды. Мына Яссауи бабамыз өлеңмен жазғанын оны ешкім өзгерте алмайды. Санмен қой бекітіп кеткен де міне. Біз ол құндылықты әрі зерттеп оны шығаруға біз әлі өзіміз менің де мысалы нем жеткен жоқ әлі кірген жоқпын. Әлі жоқ қойдым. Әдеп кезде қызығып жазып жүрдім, соны тоқтатып қойдым. Өйткені ол менің өрім жетпейді деген. Мен әуелі сол Яссауи бабамыздың ең тақуалығым жарысына жетіп алуым керек та. Жердің астына кірмесем де, дәл сондай айтып сол сезімге, сондай күйге енуім керек та. Сосын ба, сол кезде ба, Яссауи бабамыздың ана есіне кіруге болады. Сол күйге, ақ халге кіру керек. Хал деген сол да. Ал қазір сіз сол аталарымыздың әуде өткен аталарыңыздың шапанымен ғана жаздың күні күпі күйіп жүрген несіне, сол халіне кірсеңіз ғана сіз анау жалғанасыз.
Азыр қазір соны ыңғайсыз шапандысы қорқып кетіп жүрді. Ана халді кіру керек. Сол өмірге кіру керек. Сонда ғана сол өмірмен өмір сүресіз, ақыретпен өмір сүресіз, сонда ғана сол құндылықтарды сіз ана өзіңіздің ұрпағыңызға, неңізге. Сіздің көрген аяныңыздың өзі ол жоғалмайтын кітап қой. Ертең сол мирас ол балаңызға береді ғой. Ол сенің. Сондықтан бұл жерде не? Мынау бар зираттардың неғылдың осының бәрі алған аян ғой. Аян алған сен алған кітабың ғой, соның білімің ғой. Сен аян Құдайдан алған сөзің ғой. Ол ешқашан да жоғалмайды. Ол сіздің тағдырыңызда тұр. Сол жоғалтпау үшін садақаны бекітіп қой керек. Алдым мінекей, ол менікі, бекіттім. Алла шүкір, мен қабылдадым деп. Сол қалай біледі, қалай біледі? Сіз ештеме жазбаңыз, ештеме айтпаңыз, бірақ аманы ертең өлгеннен кейін соны өзіңіз оқисыз. Соны айтып тұрасыз. Соны амалға бересіз қасиет. Міне мирас деген сол. Бірақ осының қазіргі діншілер түсінбейді ғой. Бұны тарихатшы да айтпайды, бұны философ та айтпайды, бұны психолог та айтпайды. Психология деген сонда тұрды. Міне қазір біздің жағдайымыз осындай міне. Ата жол дегеннің өзі біз тек қана осы сіздермен біздермен шектелмейді. Біздің қазір ата жолын құртып отқан, анау отырған міне біздің ақын жазушыларымыз ана. Ана оғын ерін алып тастап не отқандар. Біздің ата жолын құртып отқан мына біздің елбасымыздан бастап отырған биіктеу. Біздің ата жолын құртқан депутаттар құртып отырған болды. Ата жолын құртып отқан не болсын, ата жолын құртып отқан мына өзіміз, қызымызды көшеге көтіне шығып шығарып жіберіп, өзін қысылып, шапанымыздан, бәсімізді киімімізден ұялып жүрміз, тазалықтан арам жүрміз. Міне өзіміз. Сосын енді ана аққулардың не қалай азбайды? Азат олар азат. Біз оларды не қалай кінәлаймыз енді? Біз өзімізді жоқ болғаннан кейін еркектік біздің неміз оқтаны, бірақ солай жамандап отырмыз да. Міне біздің ақымақ. Амал жоқ айту керек болады, өйткені олар қайталамасын деп мен айтып жүрмін де. Бірақ оның кінәлісі осы соның қасында жүрген ана әтектеніп кеткен еркектер де, солардың соңында жүрген, соларда тұрып бәрі. Қазір соңында ерлер мен қатыным, аққу, мен сол батамен жүремін дейді де. Талайын айттым, ақымақ қатын пері деп шошып кеттім. Неге деп айтасың деп. Еркектің ақылымен жүру керек. Қате болса да еркектің ақылымен жүру. Мен қазірдім. Қате істесем де өзім қайтып өзіме жүрмін. Кейіннен барып қатемді түзеу қалам білдіртпей. А, ескертіп мына жерімді артып кеттім деп. Бірақ оның жамандық болмайды. Ал әйелдің соңына ерсең, түбі сені оқпанға оқпанға әбдіс құлатады. Өйткені әйелдің бәрі ана шектеліп құлады. Оның бәрі алмайды. Бәрі оның жамандық жасамайды. Бәрі жақсы болады. Менде өзім әйелім қарсы шықты. Ол жаман болсын деген жоқ. Дұрыс емес деді. Балаларым да қарсы шықты. Папа мынау не деді? Не десем? Сен анау қызыңды құртасың деді да. Қызым органды істейді. Сен арқылы соң анау не қылады деп. Сосын кетіп қалмаған жарайды деді. Бірақ олар түсініп отқан жоқ. Керісінше мен осылар арқылы олар мен қызымды да бәрін қорғап жүргенмін. Мен арқылы қорғап отыр. Солардың несі. А сіз қазір қай керісінше балаларыңыз әзіретіп отырсыз. Жұрттан ұялып. Әке болу керек. Міне оны поп әке дегендігін көзі сонан шығады да, атеист деген. Әке болу керек. Қалай да сіз арқылы мына әйеліңізге анадан құтқару, сіз ол кінә әйеліңізде тұрған жоқ. Кінә сізде тұр қазір осы. Сіз қазір әйеліңізге орамал тартпайды, мынау асыбекте айтып отыр ғой. Дұрыс емес. Кінә сенде тұр да. Сен өзіңше аяғыңа мәсіхи қатал бол, өзіңе солай шық, өзіңді өзіңе сол күресші. Күресің. Бір ай ма, әлде қанша білмеймін, бәрі сен жеңіске жетесің. Құдай саған түзеп береді. Соны шынымен Құдайға тәуекел қылшы, ертең көресің. Ана қызым осы енді неғылған кезінде сен белгі түсе бастайды да. Сосын түсінесің, рас екен ғой деп. Мен де соны дәлелдегім келеді. Мінекей ДЦП деген ол ауру жазылады ата анасы арқылы. Мен соны іздеп жүргенде сондай біреу келсе екенін келтіріп тұр. Мен де енді не іздеймін, мен де Құдайдан сұраймын. Бұл бәрі біздің Алла тағала мен өтірікші болмайын, мен құтқар деп. Мұса пайғамбарымыз сұрады ғой, мен қалай мен өтірікші боламын енді деп. Біреу бала сұра деген ғой, маған бала бер, айтты ана хан ғой, сен енді Құдайдан тілдесесің ғой, маған бала бер, бала сұрашы деген, соған барыпты да сұрапты, Алла тағала пәленшеге бала берші деп, маған өтініш айтып еді деп. Сөйтіп жоқ, оған бала бермейді деп. Сосын айтып, мен оны уәде беріп қойдым, мен өтірікші қылатын қолдан қой депті. Жарайып кетті онда, сен үшін онда бір жеті қадай өмір бердім депті баласы. Бала бердім, бір жеті өмір бердім. Сосын қоғам уайымдап келіп айтқан ғой ханға. Осындай
бала берді Алла тағала, бірақ бір ақ жетім өмір. Болды жарайды, қуанып кетті дейді. Ойлаған бұл, бұл қалай? Бір жетілік бала берді деп. Оқыдан мен оны. Иә? Сөйтіп кейін қарап бір жеті жылдан кейін келсе су құйып жүрмейді ана бала. Тірі аман. Тірі аман. Сосын барған ғой, о Рабым, біз қойсы, бір өтірік айтсақ, сен дозақпен жазыламын дейсің, күнә жасадың дейсің, өзің неге өйттің дейді ғой, ана бала әлі тірі жүр ғой. Неге өзің ондай жасайсың дейді ғой, сонда айтқан екен ғой. Ол не қылды, ол алдыда бүкіл сарайдың есік жұрттың бәріне садақа берді, қайырды, азырап, ананы сатып алды деп. Міне, сондықтан сенде қазіргі менің балаңның несін сатып алуың керек та. Қайта-қайта әруақтарға құран қатым шыға, қайта-қайта соны несіне жасап отыр, аман салай көрсетті, соның не отыр. Соны мен сол арқылы сен оны сатып ал, балаңа денсаулық. Міне, оп-оңай, төте жолында мінекей. Сосын сені біз жұртқа айтып, мінекей көріңдер, үлгенімдер деп. Сосын сен, сол арқылы сен сауап жасайды, Алла жолында соғысың, сол болады да. Сен ешкімге жақсын жасамай ақ қой. Сен сөйтіп қазыңды бес-алты сатып ал, сонда сені арқылы біз халыққа шығарсақ, мыңдаған адам деватты. Рас екен ғой мынау деп. Сонда сен бір өзің мыңдаған адамға, иманға соған жол ашасың да. Бір өзің. Саған сондай не беріп отыр Алла тағала. Қарашы мына. Құдай осылай барлығын көрсетеді да. Бір үйден мыңға көбейтіп береді да. Мың адам сен сияқты ізденетін болады. Мың баланың тағдырын сен қызың арқылы құтқарады да. Міне сауап деген сол. Міне күресіңдер. Соны түсіндір әйеліңе. Біз ақымақ болмайық осы уақыт кет осыны. Мына мен осыны маған жазып отырып қойдым, тыңдат осы әңгімелерді. Тыңдасын өзі. Менің дауысым тыңда, ана әйел адам бір нәрсе, мына көбісі мен қарап дауысым тыңдағаннан қуатып алады да, себебі неге әйел адам жүрегі тез сезеді ғой ананы. Шын жүректен шығып отқан, ана жақтан келіп отқан, онда өтірік араласпаған әйелдер тез сезеді да, сосын олар қуанады. Сіз айтыңызшы дейді да, мен сонан бір рахаттанып қуат аламын дейді. Ол әйелдер тез сезінеді. Ана жүрегі қызыл ғой еркектің. Енді ана қарсы болса, көбісі жыны келеді. Мына кісі не отта отыр деп, бір ана жаман сөздер жазады. Қайдан өзін құлатады сөйтіп. Қайдан мені ана тезірек ана нермасын деп, қатты құлап кетпесін деп мен ұрсам оларды. Сөгем. Сөккен жақсы да, тартып қаласың ғой. Зұлымдықтан. Олар ойлайды мен құлатып отырмын. Мен керісінше ана құлап бара жатқанын тартып қаламын да. Неше түрлі сөзбен сөгемін да, қатты құлап кетпесін деп. Үндемей қалсам, болды ол. Жүргізіліп кетеді, құлап қалады өзіне сананың ішіне. Бұл да қазақтың тәсілі ғой. Жұрт білмейді, мына кісі бір жын деген. Бірдемесі сөліп салады дейді. Оны қайта мен тартып қаламын ғой. Ана отыққа түстің деп. Соны Мұхаммед пайғамбарымыз айтқан ғой, мен үмбеттерім көбелек сияқты. Олар отқа жүгіреді, мен қолымнан қағамын деп. Пайғамбарымыз соны қанша адамдарды осындай біз енді біле бермейміз ғой. Соны оттан құтқарып жатыр ғой. Аян беріп жатыр, не қылып жатыр, сүйреп жатыр. Қазақ. Соны бар, сенің әкең берсін, аянға басқа берсін, бәрі айналып келгенде ол пайғамбар арқылы Алладан түседі ана сөздің бәрі. Алла рұқсат бермей бізге ешқандай әкеміз неге түсімізге кіре алмайды. Сен түсіңе кірді ма, ол Алланың рұқсатымен ғана кіреді. Ібліске де рұқсат беріп қойған. Сен жаман жүрдің ба, сен ібліс әкең болып кетті. Саған теріс жаққа шығарып жібереді. Сондықтан бұл тақуалықтың бәрі. Сен адасу да өзіңнің қолыңда тұр, Алланы тану да өзіңнің қолыңда тұр. Сен жаман нәрсені көрсең, сондықтан енді қазір сіз шапан киіп андай демесең, сіздің анау Сақ бабаларыңыз ешқашан да түсіңізге кірмейді. Кірмейді, рұқсат жоқ. Кіргісі келеді ғой, айтқысы келеді, бірақ рұқсат жоқ. Өйткені сіздің өрісіңіз оған сәйкес келмейді. Міне. Сондықтан кімді алып кетті қазір мәсіхи деп отырған болды өзіне деді да, ертең мәсіхиге бір атасы сол несі бар, дереу жетіп кетті, аяғынан кіреді да. Кіреді да, оны қойды салады, мынаны түзетейді. Қуат береді. Табанынан де бір жерден қуат алады да. Ең болса бұл қазір ғана жараң аяқтың бұл аяқта бәсі болмаса, жердің де анау несі қаралық көбейді нұрланған сайын. Соны жинап барады үйге. Үйге алып кіргізеді оны. Қазір қамшы алып жатыр ма, ол жинап барады ана. Сосын айтамын бірінші, ол қамшыңдар мәселеп келіңдерші дейміз. Дайындалыңдар дейді. Өйткені ана нұрды ішіңде сақтап қалдың болса. Бір ай сақтасаң ар жағында сосын өзеді. Ал осымен